Сөмкеңізді қалай ұстайсыз? Бүгінде сөмкенің сан түрі болғанымен, оны қыз-келіншектер өзіне ыңғайына қарай ұстайды. Ал сіздің ұстап жүрген сөмкеңіз, сіз жайында ақпарат беретінін білесіз бе? Ендеше, суретке жақсылап зер салып, сөмкені қалай ұстайсыз? Өз нұсқаңызды таңдаңыз да жауабын тыңдаңыз. А. Демек сіз өте әділ жансыз. Сөзі мен ісі сәйкес келмейтін әрекет сізге мүлде жат. Бар ойыңызды ақтарып жайып саласыз. Еш нәрсені іште бүгіп қалмайсыз. Мал аласы сыртында, адам аласы ішінде болғанымен сіздің ішіңіз қандай болса, сыртыңызда дәл сондай болып көзге ұрып тұрады. Аузыңызды ашсаңыз жүрегіңіз көрінеді. Өзімен өзі болу сіз үшін нағыз адами қасиет. В. Сіз ашық, ойнақы адамсыз, әрі қуатыңыз мол. Егер өмірде тұзды мен тәтті қатар келетін болса, сіздің өміріңізде тұздалған түсі көп. Шиелініске толы тосын оқиғаларды ұнатып қана қоймай, қажет етесіз де, қарап отыра алмайсыз, үнемі қозғалыста, әрекетте боласыз. Қайтпас, қайсар әрі заманауи жансыз. Барлық жаңалық пен жаңа нәрселерге қызығушылығыңызды оятып, назарыңыздан тыс қалмайды. С. Сіз таңғажайып тұлғасыз. Өзіңізді әлемдегі ең қызықты адам санатына жатқызғаныңызбен, өзгелер сіздің қызғарлық өзгеше қасиет тауып алады. Өмірге деген құлшынысыңыз айналаңыздағы адамдарға жігер беріп, шабыттандырады. Келесі қадамыңызды болашақта не істейтініңізді болжау мүмкін емес. Ешкімді таңдандыруға талпынбасаңыз да, басқалар сізге қарап таңдай қағудан талмайды. Ата абыройыңыз артық болған соң, барлығы кеңесіңізге құлақ түреді. Түрі тәбет ашып, дәмі тіл үйретін үйде пісірілген тағамдарды ұнатасыз. Д. Сіз өте сенімдісіз. Тұрмыстың